Ең алдымен жаңа театрдың өзекті мәселелерін үкімет отырысына шығарып, талқылауға ұсынып отырғаныңыз үшін алғысымды білдіргім келеді. Елбасымыз өзінің Қазақстан 2050 стратегиясында біз мемлекеттілігіміздің рухани мәселелер, экономикалық және материалдық мәселелерден ешбір кем бағаланбайтын даму кезеңіне келіп отырмыз деп атап көрсеткен болатын. Елбасымыздың тікелей тапсырмасымен салынған әлемдік биік деңгейдегі талаптарға жауап беретін Астана опера театрының дүниеге келуі, опера мен балет сияқты бекзат өнерді барша қазақстандықтардың ортақ игілігіне айналдырып, олардың биік музыкалық талғамы мен эстетикалық қажеттіліктерін қамтамасыз етуге бағытталған. Елбасымыз 2008 жылдың желтоқсан айында жаңа театр жобасына халықаралық конкурс жариялап, оған отандық және әлемдік деңгейдегі ең үздік архитекторлар қатысты. Конкурста IT Engineering SA компаниясы жеңімпаз деп танылып, 2010 жылдың 1 сәуірінде Нұрсұлтан Әбішұлы болашақ өнер ордасының іргетасына алғашқы капсуланы салды. Опера және балет театрының тұрғызылуы ол салынған елдің мәдениет саласындағы ғана емес, бүкіл әлемдік қауымдастықтың мәдени өміріндегі айтулы оқиға ретінде бағаланады. Мәселен, дамыған бақуатты Европаның өзінде 21-ші ғасырда небары 2 опера ғана театр салынды. Оның алғашқысы 2005 жылы Копенгагенде, ал екіншісі 2008 жылы Осло қаласында салынды. Енді бірнеше күннен кейін өнерсүйер қауымға есігін айқара ашатын Астана опера сияқты өзінің классикалық архитектуралық келбеті және театрға арналған осы заманғы техникамен жарақтандырылуы жағынан әсем Астананың тағы бір айшықты символы ғана емес, барша астаналықтар мен елорда қонақтарының сүйікті өнер ордасына айналатындығына кәміл сенемін. Бұл Қазақстандағы опера мен балет сияқты өте күрделі қойылымдарды осы заманның ең биік талаптары тұрғысынан жүзеге асыруға бағытталған бірегей театр. Өйткені опера және балет театрының қойылымдарына 100-ден астам адамдар қатысып, хор, оркестр және балет труппасы сияқты ұжымдар жүзеге асырады. Операдағы музыка мен сурет, драматургия мен вокал, актерлік өнер сияқты қайталанбас өнер түрлері бір сахнада тоғысып, бірегей мәдениет туындылары жасалады. Театр жобасының авторлары классикалық архитектуралық сипатты ұлттық үлгілермен шебер ұштастырып, оған ерекше колорит берген. Театрдың көлемі 64 мың шаршы метр. Салыстыру үшін айта кетейін, Копенгаген театрының ауданы 44 мың шаршы метрге ғана жетеді. Сахнаның ені 21 метр, ал ұзындығы 59 метрге дейін жетеді. Тағы да салыстыру үшін бір мысал келтіре кетейін, Ослодағы театрдың ені 16 метр, ал ұзындығы небәрі 40 метр ғана. Қажет жағдайда дайын декорацияны жылжытуға қолайлы қос қапталы және бар. Бұл безендірілуі күрделі спектакльдерді қоюға өте қолайлы. Сахнаның төменгі жағындағы тереңдігі 12 метрлік көтеріліп түсіретін автоматты қондырғылардан тұратын машиналар залы орналасқан. Театрда 3 бөліктен тұратын және 120 музыкантқа есептелген оркестрге арналған арнайы орын және бар. Көрермендер залы 1250 адамға арналған таға тәріздес ұлттық нақыштағы өте әсем безендіріліп жасалған. Театрда 8 қосымша зал, 11 репетициялық орын, камералық музыкаға арналған 250 орындық зал, баспасөз залы тағы басқа қосымша орындар бар. Италияның ең үздік мамандары жасаған театрдың акустикасы да ерекше. Соның нәтижесінде дыбыс оның қай тұсынан да анық естіледі. Ғимаратта орнатылған осы заманғы студиялық қондырғы театрда өтетін барлық спектакльдер мен концерттерді HD мүмкіндігімен жазуға мүмкіндік туғызады. Дәл осы жаңалықтың театр үшін пайдасы аса зор болмақ. Енді кез келген спектакльді 5 камерамен бір мезгілде жазып, сол сәтте оны отандық телеарналардан көрсетуге толық мүмкіндігіміз бар. Жаңа Астана опера театры осы заманғы шығармаларды, ең күрделі қойылымдарды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін бірегей өнер ордасы болмақ. Театрға 21 маусым күні ұлттық музыка өнерінің классигі саналатын Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсымен ашылады. Астана күні қарсаңында Чайковскийдің Ұйқыдағы ару балеті көрсетіледі. Барлық спектакльдерге тек қана қазақстандық опера және балет өнерінің шеберлері қатысатындығын ерекше атап өткім келеді. Әрине, қазірдің өзінде бізде шетелдің жетекші театрларында қызмет істеп жатқан отандық балет пен операның шеберлері театрдың спектакльдеріне қатысуға мүмкіндік сұрауда, біз оларға мындай қолайлы жағдай жасаймыз.
Театрдың бүкіл әлемдік премьерасы қазан айында Вердидің «Атилла» операсымен жүзеге асады. Мінекей театрға дайындық жұмыстары осындай деңгейде жүргізіліп жатыр, ал енді кейбір творчестволық және проблемалы мәселелерге де тоқтала кеткім келеді. Для предварительного отбора была создана специальная конкурсная комиссия из числа отечественных и зарубежных специалистов. С 1 апреля по 30 мая текущего года состоялся предварительный этап конкурса. Основной этап пройдет в сентябре. В июле информация о конкурсе будет размещена в республиканских средствах массовой информации. Заявки на участие конкурса будут приниматься в течение 2 месяцев, и итоги будут подведены в сентябре. В целом мы ориентированы на создание театра мирового класса, поэтому к сотрудничеству на контрактной основе будет приглашаться известный топ-менеджер театрального искусства, звезды мировой величины. Уже есть договоренности по обмену опытом с лучшими европейскими театрами. Сейчас формируется долгосрочно-репертуарная политика. Ежегодно будут осуществляться новые 2 оперные, 2 балетные постановки. Мы будем осуществлять показ премьерных спектаклей через канал «Мадинет» для самых отдаленных уголков Казахстана, что позволит увеличить нашу аудиторию до десятков, а иногда сотни тысяч зрителей посредством трансляции спектаклей и концертов на всю страну. Конечно, престиж и авторитет театра определяется не ультрасовременностью здания, а прежде всего творческой состоятельностью его коллектива. За годы работы Национального театра оперы и балета имени Байсеитовой в Астане сформировался очень сильный, с огромным потенциалом творческий состав. За эти годы на сцене театра были поставлены 22 оперных и 19 балетных постановок. В театре работают более 50 победителей престижнейших международных конкурсов. Только за последние 5 лет 37 наших артистов оперы и балета прошли стажировку и обучение в лучших театрах Европы, а именно Академии театра «Ла Скала» Милан, Международной оперной академии искусства город Осима, Международной академии вокала Рената Тибальди Марио дель Монако город Пизаро, Школе итальянской оперы и других крупнейших центрах этого высшего искусства. Для сравнения хочу привести и такой факт, что за весь период Советского Союза стажировку из Казахстана был отправлен лишь один единственный человек, Амангельда Сембин. А у нас за последние 5 лет только 37 артистов прошли подобные стажировки. Если 10 лет назад на некоторые спектакли мы приглашали артистов из Алматы, то сегодня на ведущие роли в каждом спектакле претендует 3-4 человека. Подобная здоровая конкуренция способствует творческому росту в наших дарований, многие из которых сегодня получают приглашение от ведущих театров мира. Но родной театр есть родной, тем более такой, как Астана-Опера. Поэтому в конкурсе участвовали почти все ведущие артисты 3 оперных театров страны, а также артисты из ближнего и дальнего зарубежья. Важно, чтобы новый театр стал одной из ведущих евразийских культурных площадок, а выступление на его сцене было престижным для мастеров искусства страны и мира, отметил глава государства на церемонии вручения государственных стипендий деятелям литературы и искусства в январе текущего года. Министерство для себя считает честью выполнить эти поручения главы нашего государства. Теперь о некоторых проблемных вопросах. Как я уже сказал, начиная со следующего года, театр будет ежегодно радовать своих зрителей 4 премьерами. 2 оперы и 2 балета. Полностью возобновляется, реконструируются действующие оперные балетные спектакли. Их около 40. Однако декорации всех спектаклей были рассчитаны на сцену старого театра, то есть на сцену Дома культуры железнодорожников, и совершенно не подходит для нового театра. Поэтому для новых декораций с применением современных методов и цифровых технологий, а также новых костюмов, требуется немало средств. Уважаемый Серик Нигметович, не буду озвучивать сегодня эти цифры. Все они отражены бюджетной заявкой министерства и надеюсь на вашу поддержку. Второй комплекс вопросов связан с заработной платой артистов. Несмотря на то, что театр имени Байсеитовой относится к категории «национальной», зарплата артистов все еще оставляет желать лучшего. Тем более, что со следующего года мы переходим на контрактную систему, по которой работают все ведущие театры мира.
И в этом вопросе я рассчитываю на вашу поддержку. Третья группа вопросов связана с гастролями. Театр будет узнаваем лишь тогда, когда на его сцене выступают артисты с мировым именем при постоянно действующем хоре, оркестре и кордебалете. Естественно, Астана Опера также готова громко заявить о себе на сценах выдающихся театров мира. Тем более, что все оперные спектакли у нас идут исключительно на языке оригинала – итальянском, французском и других языках. Недавнее триумфальное выступление наших артистов в музыкальной столице мира в Вене свидетельствует о высоком уровне отечественной музыкальной культуры, покорившей взыскательную европейскую аудиторию. Четвертый круг вопросов связан с обслуживанием нового театра, требующим увеличения вспомогательного персонала, соответствующего масштабу нового театра. Этот вопрос также учтен бюджетной заявкой министерства. Уважаемый Серик Нигметович, уважаемые коллеги, мне не хотелось завершить свое выступление проблемными вопросами, и поэтому всех вас приглашаю в театр. Уверен, что Астана Опера станет любимым театром и для моих коллег по правительственному цеху. А билеты? Билеты в кассах. Кстати, теперь порядок будет всегда. Спасибо за внимание.